Армысыздар, ТДК қырғек арнасында қорытынды кешкі жаңалықтар. Студияда Айдос Мәлікұлы. Алдымен аңдатпа. Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрі Біржан Нұрымбетов әлеуметтік жәрдемақыны кешіктіріп жатқаны үшін кешірім сұрады. COVID-19 індетімен бетпе-бет күресіп жатқан ақ халатты жандарды қорғау шаралары сын көтермейді. Оралда коронавирусты жұқтырған 9-шы науқас медицина қызметкері болып шықты. Министр кешірім сұрады. Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрі Біржан Нұрымбетов әлеуметтік жәрдемақыны кешіктіріп жатқаны үшін кешірім сұрады. Министр бүгін өткен онлайн брифингте төтенше жағдай кезінде табысын жоғалтқан азаматтарға беріліп жатқан 42.500 теңгенің аясындағы проблемаларға тоқталды. Бүгінгі күні Қазақстан бойынша жұмыссыз қалған азаматтардан 3.700.000 өтініш келіп түскен. Алайда өтініш бергендеріне 2 аптадан асып кеткен қазақстандықтар әлі күнге дейін бұл көмекке қол жеткізе алмай жатыр. Оның себеп салдарын министр Нұрымбетов былай деп түсіндіруге тырысты. Елбасына күн туып қауіпті індеттің кесірінен жұмыс тоқтап миллиондаған адам табысынан айырылып жатыр. Осы сәтте ел президенті жұмыссыз қалғандарға уақытша көмек ретінде 42.500 теңгеден қолдау көрсетуді үкіметке тапсырғаны мәлім. Алайда құзырлы орган бұл мәселені тез арада жүзеге асыра алмауда. Әу баста бұл көмекке өтініш білдіретін порталдар дұрыс істемей, халық әбден әбігерге түсті. Одан кейін бірнеше сайттар іске қосылып, бүгінгі күні 3.700.000 қазақстандықтан осы қолдауға өтініш келіп түскен. Қазір өтініш білдіріп жатқандар саны 5 миллионға жуықтады дейді министр. Бірақ өтініш білдіргендеріне 2 аптадан асып кетсе де, қазақстандықтар әлі күнге дейін бұл көмектің шоттарына келіп түспегенін айтып шағымдануда. Ал бұған дейін еңбек министрі өтініш берілген күннен 3 күнде ақша шотыңызға түседі деген таудай уәдесін айтқанды. Енді Нұрымбетов халықтан кешірім сұрап отыр. Мен 1 апта бұрын берген, мен 4-5 күн өтіп кетті деп. Бұл жерде мен сіздердің алдарыңызда тағы да министр ретінде кешірім сұрайын. Біз осы күндері кішкене үлгермедік. Оның себебі бар. Не себеп? Нағып үлгермей жатырсыздар дейміздер. Бұл жерде бірнешені түсіндіргім келеді. Біріншіден, біз өзімізге 3 күнді белгіледік. Бізге кішкене көбірек күн керек еді, бірақ сол 3 күнді белгілеп, өзімізде бір кішкене тарттық, ертелік жасау үшін. Бұл жерде мынау ақша 42.500 теңге, ол бюджеттен емес, ол мемлекеттік сақтандыру қорынан төленеді, КФСС деген. Ол қорынан төленген соң, сол қор ақша береді, және де сол қор тағайындайды, ол бөлек мекеме. Енді бүкіл төлемдер Қазақстанда. Мынау азаматтар үшін үкімет деген корпорация бар. Бұрынғы зейнетақы төлеу орталығы. Солар төлейді. Банктардың сіздердің есеп-шоттарыңызға аударуға. Ал өтінішті қабылдап жатқан біздің министрлік, өзінің құрылымдарымен біз оның бәрін тексеріп аламыз да, сол сіздерге жібереміз. Сондықтан осы 3 мекеме айналысып жатыр, басқаша болмайды. Сондықтан да оны бір ұғып алғандарыңыз қажет. Тағы бір мәселе, өтініш білдірген азаматтар жеке куәлігінің мәліметтерін, телефон нөмірлерін дұрыс көрсетпей жатыр екен. Мұндай 60.000 өтініш жатыр дейді министр. 83.000 азамат банк есеп-шотын қате көрсеткен немесе жабылып қалған банктың шотын жазып жіберген. Ал 1 миллионнан астам адам соңғы 12 айда бірде-бір аударым жасамаған. Яғни бұл азаматтардан осы кемшіліктер үшін өтініш қабылданбайды. Ең бір өкінішке орай деп айтамыз, қайтыс болып кеткен адамдардың атынан, Қазақстаннан тыс көшіп кетіп, шетелде тұрып атқан, азаматтықтан айырылған адамдардың да атынан беріп атқан өтініштерде кездесіп жатыр. 378 адамға осындай өтініштерді берген. Сондықтан құрметті қазақстандықтар, осының бәрін біз тексеріп алуымыз керек, оған біз тексеруге мәжбүрміз. Оны мысалы анықтау үшін сол түскен 4.900.000 өтініштің барлығын ақпараттық құралдар арқылы, жүйелер арқылы бәрін біз тексеріп шығуымыз керек, соған кішкене уақыт кетіп жатыр. 42.500 теңге алуға өтініш бергендердің 1.200.000 өтініші қайталанып келген, ал 1.800.000-ға жуық адам мемлекеттік көмек алды. Бұл үшін ұлттық қордан 75 миллиард теңгеден аса ақша бөлінді. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ильясов, ТДК қырғек телеарнасы, Елордадан. COVID-19 індетімен бетпе-бет күресіп жатқан ақ халатты жандарды қорғау шаралары сын көтермейді. Науқастармен байланыста жүрген дәрігерлер қажетті қорғану киімдерімен
толық қамтылмаған. Медицина қызметкерлерінің жұмыс режимінде бұзушылықтар анықталып отыр. Бұл жайында тауарлар мен көрсетілетін қызметтердің сапасы мен қауіпсіздігін бақылау комитетінің төрайымы Людмила Бюрабекова хабарлады. Оның айтуынша, жүргізілген тексерулер барысында медицина мекемелерінде қауіпсіздік шаралары сақталмайтыны анықталған. Өздеріңізге мәлім, қауіпті індет жайлағалы еліміздің дәрігерлері тарапынан шағымдар көп түсіп жатыр. Аурухана басшылары тарапынан заң бұзушылықтарға жол берілгені айтылған болатын. Тіпті дәрігерлер қорғану киімдерімен, жатын орындарымен, тамақпен дұрыс қамтылмағаны да айтылғанды. Ал елімізде қауіпті індетті жұқтырған медицина қызметкерлерінің саны 211 адамды құрап отыр. Жалпы Қазақстан бойынша COVID-19 індетіне шалдыққандар саны 979-ға жетті. Жазылып шыққандар 110, қайтыс болғандар саны 12 адамды құрап отыр. Денсаулық сақтау министрлігі аты жаман індетпен бетпе-бет күресіп жатқан медицина қызметкерлеріне толық жағдай жасалмай отырғанын мойындады. Өздеріңізге мәлім, бұған дейін елордадан бастап өзге аймақтардағы дәрігерлер қорғану шараларымен толық қамтылмай отырғандықтарын, денсаулықтарына қауіп төнгенін айтып шырылдаған болатын. Алғашқы болып нұрсұлтандық медицина қызметкерлері мәселе көтерсе, Жамбыл облысының дәрігерлерінің шағымнан соң аудандық аурухана басшылығы жұмысынан кетті. Демалыс күндері атыраулық дәрігерлер де наразылық білдірді. Тізе берсек, мұндай келеңсіздік еліміздің барлық аймағында бар. Шағымдар түсе бастаған соң министрлік тексеру жүргізіп, нәтижесінде заң бұзушылықтардың орын алып отырғанына көздері жетіпті. Бүгінгі күні елімізде COVID-19 індетін жұқтырғандар саны 900 адамнан асып жығылса, соның 211-і медицина қызметкерлері. Қауіпті індет жұқтырған науқастардың өмірін арашылап қалу үшін күн-түн жұмыс істеп жүрген ақ халатты абзал жандарға медицина ұйымының басшылығы, жергілікті әкімдіктер тиісті жағдай жасай алмай отыр. Необеспечение руководителями медицинских организаций. Медицина ұйымдарының басшылары мен жергілікті атқарушы органдар дәрігерлерді қорғауда салғырттық танытты. Оларды қорғану заттарымен қамтымаған, дезинфекциялық құралдарын бермеген, бас санитарлық дәрігердің талаптары бұзылған, нысандардың техникалық жағдайы қажетті талаптарға сай емес, дәрігерлердің жұмыс істеу режимі бұзылған, дәрігерлер 24 сағат бойы жұмыс істеген, сөйте тұра оларды жеке қажеттілікпен толық қамтымаған. Тіпті олардың қорғану киімдерін кию техникасында да бұзушылықтар болған. Медицина қызметкерлерінің демалатын орындары да дұрыс болмаған. Бюрабекова ханымның тізіп шыққан кемшіліктері еліміздің барлық аймақтарында тіркелді. Тек Батыс Қазақстан, Ақтөбе және Жамбыл облыстарында ғана санитарлық норма қамтылған дейді ол. Сондай-ақ медицина қызметкерлері тарапынан да қауіпсіздік шараларын сақтау нормалары бұзылған деректер де жоқ емес. Еліміздің бас санитарлық дәрігері Айжан Есмағамбетова жасырын түрде медицина мекемелерін аралап, осындай кемшіліктерді өз көзімен көріп қайтқан. Необходимо отметить и низкую настороженность самих медицинских работников. Медицина қызметкерлерінің сақтық деңгейінің төмен болып жатқанын да атап өту керек. Мәселен, бүгін мемлекеттік бас санитарлық дәрігер Айжан Серікбайқызы Қарағанды облысына барған кезінде Теміртаудағы инфекциялық стационарға пациент ретінде кіріп шыққан. Ондағы қызметкерлер аталған пациентке абайлап тексеру тәртібін сақтамаған, оны жеке қауіпсіздік құралдармен қамтамасыз етпей, бүкіл қабылдау бөліміне кіргізген. Айта кету керек, Қазақстанда қауіпті індеттің шарықтау шегі сәуір айының аяғы мен мамырдың басында болады деген жағымсыз болжам бар. Денсаулық сақтау министрлігінің өкілінің айтуынша, бұл айларда ауру жұқтырғандардың саны 2000-нан асуы мүмкін. Сондықтан қазақстандықтарға карантиннің қатаң талаптарын ұстанған жөн. Үкіметтің баспасөз қызметінен келіп түскен ақпаратқа сай, бүгін төтенше жағдай режиміне қатысты премьер-министр Асқар Маминнің төрағалығымен мемлекеттік комиссияның отырысы өтті. Онда денсаулық сақтау министрлігінің ұстанымын ескере отырып, қатаң санитарлық шараларды сақтай отыра, Нұр-Сұлтан мен Алматы қалаларында кәсіпкерлік субъектілерінің жұмысын кезең-кезеңмен қалпына келтіру туралы шешім қабылданды. Мемлекеттік комиссияның 10 сәуірдегі отырысында мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаев карантиндік режимі сәуірден соңына дейін ұзарту қажеттілігін айтты. Сонымен қатар үкіметке әкімдермен бірлесіп Нұр-Сұлтан мен Алматы қалаларындағы шағын және орта бизнестің жұмысын біртіндеп жандандыру бойынша нақты және атаулы жұмыс жүргізуді тапсырды. Бұл орайда санитарлық эпидемиологиялық шаралардың қатаң сақталуын қамтамасыз ету қажет. 20 сәуірден бастап өнеркәсіп және құрылыс кәсіпорындарының, сондай-ақ қызмет көрсету саласының белгілі бір секторларының жұмысы қалпына келтіріледі. Ең бастысы олар санитарлық талаптарды қатаң сақтауы қажет. Сондай-ақ кәсіпорындар қызметкерлерінің жұмыс орындарында әлеуметтік арақашықтықты сақтауы тиіс. Жұмыскерлерін арнайы көлікпен апарып алып келу мәселесі де қамтылғаны жөн. Әселім Қалкен, Ахмедияр Алиясов, ТДК қыркүйек телеарнасы, Елордадан. Оралда коронавирусты жұқтырған 9-шы науқас медицина қызметкері болып шықты. Бұл туралы брифингте Батыс Қазақстан облысы тауарлар мен көрсететін қызметтер сапасы мен қауіпсіздігін бақылау департаментінің басшысы Мұхамғали Арыспаев мәлім етті.
Оның айтуынша 49 жастағы медбике Кумска провизорлық станциясында жұмыс істейді. Коронавирусқа шалдыққан адамдармен байланыста болғаннан кейін медбикеден бастапқыда 9 сәуір күні алынған зертханалық сынама теріс нәтиже көрсеткен. Алайда 12 сәуір күні тағы да сынама алынған кезде оның коронавируспен ауырғаны анықталып, науқас облыстық жұқпалы аурулар ауруханасына жеке боксқа жатқызылады. Жағдайы қанағаттанарлық деңгейде ем қабылдауда. Науқаспен жұмыс орнында тікелей қарым-қатынаста болған 7 адамнан сынама алынған. Оның 6-ынан ауру анықталған жоқ. Біреуінің қорытындысы енді белгілі болмақ. Сонымен медицина қызметкері тұрған құрылысшы шағын ауданындағы үйдің кіреберісіне карантин қойылып, науқастың пәтері мен сол маңға тиісті дезинфекция жұмыстары жүргізілген. Сонымен қатар күні бүгін провизорлық Кумска стационарында карантин, ондағы барлық науқастар шығып кіруіне тыйым салынды. Күні бүгінгі жаңағы барлық қарым-қатынаста болған адамдардың 7 адам жаңа айтқан, олардың бәрі карантинде болады. Қалған смендегі адамдардың бәрін жаңағы негізі провизорлық госпитальда 3 сменде жұмыс істейді. 2 смендегі жұмыстың адамдардың бәрі тексеріліп жатыр. Оның сөзіне қарағанда болжам бойынша аталған медицина қызметкері қорғаныс құралдарын дұрыс пайдаланбаған. Мұның бәрі бүгінгі таңда анықталуда. Это является предупреждением. Науқастармен алдыңғы шепте жұмыс медицина қызметкерлерімен қосымша нұсқау шарасы жүргізілді. Тұрғындардың да сақтықты ұмытпау керек. Медициналық маска және антисептик құралдарынсыз жүрмеуі тиіс. Адам көп жиналатын орындарға бармаған дұрыс. Мәселен, банк, қазпошта сынды орындарда ара қашықтықты сақтау керек. Естеріңізге сала кетеміз, облыста бүгінге дейін 9 науқас COVID-19 инфекциясын жұқтырған, ал 1 науқас аурудан айыққан. Еліміздегі жағдай бойынша күні бүгінге дейін 1000-ға жуық науқас аталмыш инфекцияның зардабын көруде. Айнұр Төлеуғалиқызы, Айболат Жағыпар, Александр Карабарев, ТДК қыркүйек телеарнасы. Орал қаласында интернет алаяқтарына алданғандар саны артып отыр. Жыл басынан бері бар жоғы 4 айға жетер-жетпес уақыттың өзінде 70 адам интернет алаяқтарының құрбаны болып отыр. Адамдардың аңғалдығын пайдаланып, қалтасын толтыруды көздейтін алаяқтарға қазіргі елдегі жағдайда кедергі болмай отыр. Керісінше карантин режимін пайдаланып, өз пайдасын асырып, қара халықты сүліктей сорып жатыр. Тақырыпты тілші тарқатсын. Олжас Саубакіров Орал қаласының тұрғыны. Жас жігіт әдеттегідей машинасын сатпақ болып хабарландыру береді. Хабарландыру бойынша хабарласқан адам Олжастан машинаны сатып алатынын, картаға ақша жібергісі келетінін мәлімдейді. Ол аздай телефон арқылы барлық құжаттарын және банк картасының барлық нөмірлерін жіберуді сұрайды. Ешқандай арам ойға берілмеген Олжас Саубакіров барлық сұраған құжаттардың нөмірін жібереді. Осыны пайдаланған алаяқ жас жігіттің депозитіндегі 400 000 теңгені алып алады. Депозиттегі ақшасы кеткенін білген кезде ғана Олжас өзінің алданғанын түсініп, дереу полицияға хабарласады. Недавно попался на уловки. Мен өз машинамды сатамын деп алаяқтардың арбауына түсіп қалдым. Машина сатып аламын деп хабарласқан адам құжаттарының нөмірін сұрады. Сол арқылы депозиттегі ақшамды алып алған. Осы жайды ескере отырып, адамдарға интернет алаяқтарының арбауына түсіп қалмаңыздар деп ескерткім келеді. Ешқашан ешкімге өзіңіз туралы ақпаратты бермеңіздер. Жыл басынан бері полиция басқармасына 70 адам алаяқтардан алданғанын айтып арыз шағым түсіріпті. Қазір полиция түскен арыздар бойынша жұмыстанып жатыр. Интернет алаяқтары көбіне адамдардың банк картасының нөмірлерін сұрайды. Полиция өкілдері адамдарға банк картасының артқы жағындағы нөмірді ешкімге бермеуді сұрайды. Интернет алаяқтары көбіне банк картасының екінші бетін, яғни артқы жағын фотоға түсіруді сұрайтын әдеттері бар. Бұл сіздің картаңыздағы ақшаға жолдама беретін бірден-бір жол. Сондықтан да картаның екінші бетін ешқашан ешкімге көрсетпеңіз, фотоға түсірмеңіз және қажетті тауарды алмай жатып ешқандай төлем жасамаңыздар деп ескертеді полиция өкілдері. Қазір негізгі карантин болып жатқан себебінен біздің азаматтар көбінесе үйлерінде болып, көбінесе сыртқа шықпай, көбінесе интернет магазиндарына, объявленияларға жиі жүктене бастады. Сондықтан бұл фактілерде көбейіп бара жатыр. Бір сәтте депозиттегі ақшасынан айырылып қалған оралдық азаматтың шағымы бойынша қазір тергеу амалдары басталған. Өкінішке орай интернет алаяқтары көбіне басқа қалаларда отырады. Оларды ұстау үшін уақыт керек дейді Орал қалалық полиция басқармасы бастығының орынбасары Нұрлан Бисенов. Жанат Күшкінбай, Айболат Жағыпаров, Рустам Жұмашев, ТДК 42 телеарнасы. Қазақстанда мектеп түлектері үшін қорытынды аттестаттау емтихан өткізілмейтін болды. Бұл туралы Білім және ғылым министрлігінің баспасөз қызметі хабарлайды. Министрлік мұндай шешімді қашықтан оқыту жағдайында бітірушілерді қорытынды аттестаттау пәндері бойынша жылдық бағалары негізінде жүргізілетіндігін айтады. Аттестат пәндері бойынша жылдық бағалар негізінде беріледі. ұбт-ны өткізу мерзімдері өзгеріссіз қалады.
Ұлы жеңістің 75 жылдық мерейтойына орай соғыс ардагерлеріне 1 миллион теңге болатын жәрдемақы төленеді. Оралда 48 ардагер 9 мамырға дейін тиісті өтемақысын алатын болады. Сала мамандарының келтірген дерегіне сүйенсек, наурыз айында Ұлы Отан соғысының ардагерлеріне 300 мың теңге болатын жәрдемақы төленгенін айтады. 75 жылдық мерейтой қарсаңында Ленинград қаласының кәсіпорындарында, мекемелер мен ұйымдарында жұмыс істеген 13 адамға 120 мың теңге болатын өтемақы төленеді. Тыл ардагерлері және Ұлы Отан соғысының жесірлеріне 30 мың теңгеден қаржы төлеу қарастырылған. Бұны біздер мамыр айының басында төлейтін боламыз. Сонымен қатар кеше республика бойынша биылғы жылы әрбір Ұлы Отан соғысының ардагеріне миллион теңгеден жәрдемақы төлеу қарастырылды. Кешегі өткен сессияда бұл мәселе бекітілді. Қазіргі уақытта біздерге қосымша ақша бөлініп, осыған дейін 300 мыңнан төленген ардагерлерге қосымша қазір 700 мыңнан төлеп миллион теңгеге дейін жеткізетін боламыз. Батыс Қазақстан облысында 22 жастағы жігіт көлікпен өзенге батып кетті. Батыс Қазақстан облысы полиция департаментінің мамандары мәлім еткендей, қайғылы оқиға 9 сәуір күні Бәйтерек ауданында болған. Сағат 00:30-да Январцев пен Красноармейск ауылдары маңында 26 жастағы жүргізуші дала жолымен келе жатып, Nissan Primera автокөлігінің рөліне ие бола алмай қалған. Соның салдарынан аударылған көлік Жайық өзеніне түсіп кеткен. Жол апатынан жолаушы Орал қаласының 22 жастағы тұрғыны автокөліктен шыға алмай суға батып кеткен. Адам бірде судан шығарылып, Орал қаласындағы сот медициналық сараптамаға жолданды. Қазіргі уақытта аталған факті бойынша Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 345 бабына сәйкес сотқа дейінгі тергеу жұмыстары басталды. Сарытау шағын ауданында жоба бойынша 7 көшені қамтитын жалпы ұзындығы 6,5 шақырымды құрайтын жол төсеу жұмыстары басталғаны аян. Осы орайда сала мамандары аталған ауданның тұрғындарымен кездесіп, құрылыс барысымен таныстырды. Жобаның мердігері Түркістан жол сервис жауапкершілігі шектеулі серіктестігі. 2019 жылдан 2020 жылға жоспарланған бұл жоба биыл аяқталмақ. Аталған аудандағы барлығы 6,5 шақырым жолға асфальт төселетін болады. Өткен аптада қиыршықтас төселген жерлерде бүгінгі уақытта асфальт құю басталған. Өздеріңіз көріп отырғандай, барлық техникасы жеткілікті, адам санында барлығы толығымен, құрылыс материалы да барлығы жеткілікті. Құрылыс барысымен танысқан Мөлтек аудан тұрғындары жол азабын аз тартпағандарын айтуда. Ал Сарыарқа ауданындағы осы бағыттағы жұмыстарда биыл басталады деп күтілуде. Үлкен 3 көше деді ғой енді, мына осы Айткулов, Күлтегін, сосын Сұлтан Бейбарыс, сосын соған кесе 4 көше, 7 көше делінді ғой. Сол бағытта істелетін шығар енді, әкімдерден де сұрақ қоямыз арасында. Күрделі жөндеу жобасы аясында 8 март көшесіндегі жол жөндеу жұмыстары басталды. Сондай-ақ Пугачев көшесінде Дина Нұрпейісова, Фрунзе көшесінен Жаханша Досмұхамедов көшесіне дейін асфальт бетон төсеу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Ұзындығы 1,5 шақырымдық жолда асфальттау жұмыстары биыл аяқталмақ. Айнұр Төлеуғалиқызы, Нұрлан Кунашев, Александр Грабарев, ТДК 42 телеарнасы. Орал қаласында әлеуметтік маңызы бар азық-түлік тауарларының бағасы бақылауда ұсталып отыр. Нұр Отан партиясы қалалық филиалының өкілдері мен Ақжайық адалдық алаңы кеңсесінің мамандары қала ортасындағы Мерлан базары мен бір қатар сауда орындарында арнайы рейд жүргізді. Әлеуметтік маңызы бар бір қатар азық-түлік түрлеріне белгіленген баға шекті нормадан аспайтынын көрсетті. Алайда күріш, қарақұмық пен күнбағыс майының бағасының қымбаттағаны байқалды. Бұл орайда мониторингтік топ өкілдері себебін анықтауға кіріскен. Егер бағаның негізсіз көтерілгені белгілі болса, мемлекеттік құрылымдар тарапынан тиісті шаралар алынатын болады. Мұндай рейдтер алдағы уақытта да ұйымдастырылмақ. Орал қаласы әкімдігі тарапынан да осындай жұмыстар жасалуда. 9 аталған азық-түлік бойынша қымбаттаушылықтар бар. Бұны біздер айтамыз, және де құзыретті мекемеге жеткіземіз. Шекті қойылған бағалардан төмен ценалар да бар. Мына 9 азық-түлікті арзандату арқылы басқа тауарларға бағалардың қымбаттылығы байқалады. Оны біздер қазір комиссия құрамы өзіміздің ұсынысымызды қараймыз. Ол бойынша хаттама толтырамыз да құзыретті мекемелерге жолдаймыз. Облыстық тілдерді дамыту басқармасы Абай Құнанбайұлының 175 жылдық мерейтойы мен Ұлы жеңістің 75 жылдығына арналған қашықтан байқау ұйымдастырады.
Абай оқулары өзге ұлттың жастары арасында оздырылады. Оған 14 пен 29 жас аралығындағы жастар қатынаса алады. Қатысушылар ақынның өлеңі мен қара сөзін немесе әнін айтып, өзінің әлеуметтік желідегі парақшасына жүктеуі шарт. Ұйымдастырылатын шараның мақсаты Абайдың туындыларын өскелең ұрпақ арасында насихаттап, өзге ұлт өкілдерінің мемлекеттік тілге деген қызығушылығын арттыру. Сала мамандары байқау 30 сәуірге дейін ұйымдастырылатынын айтады. Бұдан өзге ұлы жеңістің 75 жылдық мерейтойына арналған байқау да өтіп жатырғанын хабарлаймыз. Бұл шараға мектеп оқушылары мен студенттер қатыса алады. Байқау бойынша қосымша ақпараттың баршасын басқарманың әлеуметтік желілердегі парақшаларынан оқи аласыздар. Ұлы жеңістің 75 жылдық мерейтойы қарсаңында жастарды отансүйгіштікке тәрбиелеу мақсатында атамның ерлігі ұрпаққа өнеге атты жоғары оқу орындары және арнаулы кәсіптік техникалық оқу орындарының студенттері, сонымен қатар мектеп оқушылары арасында байқау жарияладық. Байқау шарты бойынша тақырып бойынша 3-5 минуттен аспайтын бейне жазбаны әлеуметтік желілерге жүктеу қажет. Сонымен қатар өзге ұлт өкілдері жастарының арасында қазақтың ұлы ақыны, қазақ поэзиясының классигі Абай Құнанбайұлының шығармашылығын насихаттау бағытында өлмейтұғын артына сөз қалдырған атты көркем сөз оқу шеберлерінің Абай оқулары байқауын жарияладық. 12-13 сәуір күндері Батыс Қазақстан облысының аумағында қар аралас жаңбыр жауды. Синоптик мамандар күн райының бұлай құбылуы Атлантикалық циклонның салқын фронттарының әсерінен деп түсіндіріп отыр. Сала мамандар жексенбі күні желдің жылдамдығы артқандығын айтады. Желдің жылдамдығының 15-20 метр секунд болуына байланысты арнайы хабарландыру арқылы ескерту жарияланды. Мамандардың келтірген дерегіне сүйенсек, дүйсенбі күні Орал, Тасқала, Январцево, Жалпақтал, Жаңақала, Тайпақ, Чапай, Ақсайда қар аралас жауын шауып, оның мөлшері 1-3 миллиметрді құраған. Сәуірдің 14 мен 15 күндері ауа райы жауын шашынсыз болады деп күтілуде. Бірақ осы аптаның аяғында тағы да қар аралас жаңбыр жауып, ауа райы салқындамақ. 14-15 сәуір біздің облысымыз бойынша жауын шашын күтілмейді, кей жерлерде тұман түседі. Жел батыстан, оңтүстік батыстан 9-14 метр секунд, күндіз кей жерлерде 15-20 метр секундқа дейін күтіледі. Ауа температурасы түнде 0-ден 5 градусқа дейін жылы, облысымыздың солтүстік шығыс бөлігінде 3 градусқа дейін аяз байқалады. Күндіз 15-20 градус жылылық күтіледі. 16-17 сәуір күндері облысымыз бойынша Атлантикалық циклон қайтып келеді. Сондықтан да кей жерлерде қар аралас жаңбыр күтіледі облысымыз бойынша. Бүгінге келіп түскен ақпараттар легі осындай. Жаңалықтарымызды әлеуметтік желіден tdk42.kz сайтынан қарай аласыздар. Бар жаңалықты біліп қайтатын, ақиқатын ашып айтатын TDK42 телеарнасы әр шаңырақта қосулы болсын ағайын. Эфирде жүздескенше.